Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін сіздерге оливье салатының рецептін ұсынғым келеді. Бұл салатты барлығы білгенімен, әркім қалай жасайды. Мысалы, маған ет қосып дайындаған ұнайды. Сол рецептпен сіздерге бөліскім келеді. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Дәл осы рецепт сіздің көңілінен шығады деп ойлаймын. Видеоны қарамас бұрын менің Instagram парақшама тіркелуді ұмытпа. Бізге қажет ингредиенттер: майонез, горох, тұздалған қияр. Қайнатып пісіріп алдым. Етті колбасамен алмастыруға болады. Жұмыртқа, піскен сәбіз, картоп және де тұз қажет. Қайнатылған картопты алып, кішкентай көбіктерге тураймыз. Сәбізді де дәл солай кішкене көбіктерге ұсақтап турап шығамыз. Жұмыртқаны да көбіктерге тураймыз. Мен жаңа айттым, етті суға пісіріп қайнатып алдым деп. Кәдімгі сорпа дайындағандай, етті дәл солай қайнатып алсаңыздар болады. Дәмді шығады сол кезде. Етті таңдаған кезде майы аз етті таңдағандарыңыз дұрыс. Бұны да біз көбіктап тураймыз. Одан соң тұздалған қияр, оны да көбіктап тураймыз. Енді салатқа горох саламыз. Дәміне қарай тұз саламыз. Одан соң майонезді салып, жақсылап араластырамыз. Мінекей достар, бізде оливье салаты дайын. Кейде бұны мясной салат деп те атайды. Негізі ет салсаңыздар дәмді болып шығады. Солай жасап көріңіздер. Сіздерге ұнайды деген ойдамын. Әрі ет өте пайдалы, тойымды. Колбасаға қарағанда ет әлде қайда керемет көрінеді. Міндетті түрде жасап көріңіз. Достар, менің каналыма тіркелген соң, мына жерде қоңыраушаның суреті бар. Колокольчик, соны басып, все дегенді таңдаңыздар. Сол кезде мен әрбір салған рецепттерімді жіберіп алмайсыздар. Және де жоғарыда плейлист деген бөлім бар. Егер соны бассаңыздар, бұл жерде ыстық тағамдар, тәтті тағамдар, таңғы ас, екінші тағамдар, салаттар, сорпа барлығы тақырыпшаларға бөлініп жасалған. Міндетті түрде, егер қандай да бір рецепті іздейтін болсаңыз, осы плейлисттен оп-оңай таба аласыз. Барлығыңызға сәттілік тілеймін.